Ел жаңалықтарына ораламыз. Қонақжай отбасы осындай ерекше жоба биыл Шығыс Қазақстан облысында алғаш рет жүзеге асты. Жобаға қатысқан оқушылар 20 күн тек қазақша сөйлейтін шаңырақта тұрып, тіл үйреніп, салт-дәстүрмен танысты. Жүзден аса бала жазғы демалысты осы жолы Қатонқарағай ауданындағы ауылдарда өткізді. Әріптесім Олжас Керейханның материалы. Қасық, жақсы. Нау? Шанышқы. Қант. Қант. Нан не деп атаймыз? Нан. Шемонайха қаласынан келген Владиславаның қазақша сөздік қорым олая түскен. Қонақжай отбасына келіп қосылған жасөспірімге үйдегі адамдармен тіл табысу қиынға соқпады. Сол шаңыраққа бауыр басқаннан кейін бірден тіл үйрене бастаған. Менің атым Влада, мен Алтай қаласында тұрамын. Маған бұл отбасы бірден ұнады. Келесіп бірден бауыр басып кеттім. Бұл қазақ тілін үйренуге жақсы мүмкіндік. Балалар, біз сендермен Қазақ хандығы үстел ойын ойнаймыз. Той, той. Базар. Базар. Ағайынды Владимир мен Андрейдің басқа балаларға қарағанда тіл үйренуге деген құлшыныстары ерекше. Бірнеше күннің ішінде қазақша сөйлем құрай бастаған. Қонақжай отбасы маған ұнайды. Я выучил примерно больше 20 слов. Например, ассалам алейкум, қонақжай отбасы, мұражай, қайырлы таң, қайырлы күн, қайырлы түн. Біз енді тілдік оқытуды шын айтқан кезде теория жағынан көрі үйде практика жүрген, тәжірибе жүрген үйретуді дұрыс деп санадық. Қазақша әрбір нәрсені айтып, көрсетіп, одан кейін қайталатқызып отырғызам. Оқушылар өздері тұратын отбасында ғана емес, мектеп жанындағы лагерьге де барады. Ол жерде қазақтың салт-дәстүрімен танысып, ұлттық ойындарын ойнайды. Сол өлкедегі сақ қорғандар мен мұражайларға да саяхаттайды. Балаларға осы киіз үйдің құрылысымен таныстырамыз. Барлық жаңа сөздермен таныстырамыз қазақ тілінде. Үйге тапсырма ретінде сол жаңа сөздерді бекітуге береміз де, келесі сабақта жаңа тақырыпты қайтадан жаңғыртып, бекітіп, осы жерде қайталатамыз. Тіл үйренем деген балаларды құшақжая қарсы алған қонақжай отбасының иелері де жаңа жобаға дән риза. Демалыс кезінде оқушыларға қазақ тілін үйреткен жанұяларға мемлекеттен қаржы төленеді. Олжас Керейхан, Нұржан Қалекен, Ұлттық арна, Шығыс Қазақстан облысынан.